үстіміздегі жылдың шілде айында қолданысқа енгізілген адвокаттық қызмет және заң көмегі туралы заң адвокаттық қызмет жүйесін кешенді жетілдіруге бағытталып отыр. Аймақта адвокаттардың санын көбейтіп, қызмет сапасын арттыруды көздеген мамандар әділет департаментінің ашық пікір алаңында бас қосты. Заңгерлер мен сала мамандары заңдағы өзгерістерді кеңінен талқылады. Заң жобасындағы жаңа өзгерістер адвокаттық қызмет пен заң көмегін көрсету жүйесін кешенді түрде жетілдіруге бағытталған. Шынында қоғамда адвокаттардың жетіспеуі әлі күнге өзекті мәселе. Бүгінде елімізде бір адвокаттың үлесіне 3900 адамнан келеді. Соңғы 4 жылда адвокаттар саны бар жоғы 7-8%-ға өсіпті. Ал біздің облыста 7000 адамға бір ғана адвокат кеңес беріп, заңдық көмек көрсетуге мәжбүр. Оған себеп үміткерлер үшін кіру жарналарының өте жоғары болып келгендігі. Дегенмен көңіл қуантарлығы жаңа заң күшіне енген уақыттан бері өңірде 20-дан астам адам адвокаттық қызметке кірісіпті. Қызылорда облысы бойынша былтырғы жылы адвокаттардың саны 100-ге жетпеген болса, қазіргі уақытта 120-ға жетті. Себебі бұл жерде көбейіп отқаны, бұрындары адвокаттық қызметпен айналысуға үміткер тұлғалар аттестаттаудан өткеннен кейін, егер аттестаттау сатысында өтпей қалса, бір жылдан кейін ғана қайтадан құжат тапсыруға мүмкіндік берілген болса, қазіргі уақытта бұл шектеу алынып тасталды. Жаңа заңдағы айтып өтетін үлкен бір жақсы жаңалығымыз бұл, бұған дейін адвокаттар алқасына кіру үшін 700 мыңнан астам міндетті түрде жарнапұл төлеу қажет болған болса, қазіргі уақытта осы заңның күшіне енгеннен кейін бұл шектеу алынып тасталды. Қазір кез келген лицензиясы бар тұлға адвокаттық алқасына мүше болып кіру үшін ешқандай жарнамыл талап етілмейді. Осыған дейін прокуратура саласында еңбек еткен Ерлан Жамалбековтың адвокаттық қызметке кіріскеніне бір ай ғана болыпты. Заңдағы жаңа өзгерістер жас заңгерлердің адвокаттық мамандықты таңдауына жол ашып отыр, дейді сала маманы. Осы арқылы адвокаттық қызметтің деңгейі жаңа сатыға көтеріліп, білікті мамандардың арасындағы бәсекелестік күшейе түсетініне де сенімді. Прокуратура саласында 10 жылдан аса жұмыс атқарған, соған байланысты ешқандай аттестациясыз, ешқандай аттестациясыз тапсырылып, ЕГОВ бағдарламасы мемлекеттік, сол арқылы халыққа қызмет көрсету орталығына қажетті құжаттарды дайындап, рәсімдеп өткіздім. Ол өткізгеннен кейін 15 күннің ішінде жаңағы заңға сәйкес лицензиям электронды түрде келді. Аттестацияны бір жыл ішінде тапсыру керек. Егер де ол жағдайларға байланысты тапсыра алмай қалсаң, ол аттестацияны бір жыл күту керек болатын. Қазіргі осы заңға сәйкес ол аттестация өз 90-ына бір рет тапсыруға болады. Аттестациядан өту үшін бұрындары әділет министрлігіне барып құжат тапсырып, сол жақтан аттестациядан өту керек болса, қазіргі уақытта бұл жаңа заңға сәйкес жаңа өзгеріс енгізілді. Қазір электрондық нұсқада екі ақ қана құжат талап етіледі. Наркологиялық және психиатриялық диспансерден есепте тұрмағандығы жөнінде анықтамасы болса, өздерінің электрондық сандық қолтаңбасы арқылы өздерінің үйлерінде отырып алып бізге құжат жіберуге болады. Жоғары заң білімі бар азамат ешқандай жағы заң өтілі талап етілмейді. Адвокаттар алқасына барып тағылымдама өткеннен кейін әділет органдарына құжат тапсырып, аттестациядан өтіп, лицензия алып, халыққа құқықтық көмек көрсетуге үлкен мүмкіндіктері бар деп санаймыз. Семинарға қатысушыларға аттестаттау тәртібін қайта қарау, адвокаттардың біліктілігін арттыру және сапасыз заң көмегін көрсеткен үшін жауаптылыққа тарту секілді мәселелерде кеңінен түсіндірілді. Асқар Тәжиев, Бекболат Әбденов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.